Назарларыңызда жаңалықтар, студияда Жамбыл Зинолла. Бүгін Қарағанды қаласындағы орталық демалыс саябағында батутта ойнап жүрген 11 жасар бала қаза болды. Батут қатты желдің күшінен көтеріліп, ішінде ойнап жүрген балаларды басып қалған. Бұл оқиғада жарақат алған тағы 3 бала қаланың ауруханаларына жеткізілді. Аталмыш оқиға бойынша қылмыстық іс қозғалды. Полиция қызметкерлері аталған нысанның қызмет көрсету құжаттарын алып тексеріс жүргізетін органдарға жолдады. Қатты жел тұруының салдарынан батут аударылып кетіп, 11 жастағы бала алған дене жарақатының салдарынан оқиға орнында көз жұмды. Тағы да екі бала әртүрлі дене жарақаттарымен емханаға жеткізілді. Аталған факт бойынша қылмыстық кодекстің 306 бабы 3 бөліміне сәйкес қылмыстық іс тіркелді. Тиісті сараптамалар тағайындалды. Объектінің барлық құжаттары алынды. Қазір сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Двое детей были доставлены в клинику Макажанова. Екі бала Макажанов атындағы клиникаға жеткізілді. Біреуіне медициналық көмектер көрсетіліп, үйіне қайтарылды. Екіншісі жансақтау бөлімінде жатыр. Бас сүйегімен аяқ қолдары сынған. Қазір жағдайы тұрақты. Үшінші бала облыстық балалар ауруханасының жансақтау бөліміне түсті. Оның іш құрылысына зақым келген. Барлық жарақат алушыларға қажетті деңгейдегі медициналық көмек көрсетілді. Осы Қарағандыда болған қайғылы оқиғаға байланысты еліміздің ішкі істер министрлігі жеке кәсіпкерлерді күн райы жақсарғанша балаларға арналған батуттардың жұмысын тоқтата тұруға шақырды. Қатты желдің әсерінен құрылғылар құлап жеткіншектерге қауіп төндіруі мүмкін. Одан бөлек жергілікті атқарушы органдар балалардың ойын алаңдарын жедел тексеруді бастады. Маңғыстау облысының Үштаған ауылында табиғат тосын мінез танытты. Аяқ астынан бір ұшақ жауып, малшыларды шығынға батырды. Оның салдарынан егіндер бүлініп, ұсақ мал қырылып қалған. Қазір шаруа қожалықтарына келген залал көлемі анықталып жатыр. Абырой болғанда адам шығыны тіркелген жоқ. Айта кетейік, Үштағанға көрші жатқан ауылдарға бір ұшақ жаумаған. Күн жылынған сайын тау басындағы мұздықтар еріп, өзен көлдер тасуы мүмкін. Қауіптің алдын алу мақсатында Алматы облысының төтенше жағдайлар департаменті мен қазселден қорғау мекемесінің қызметкерлер тікұшақ пен таулы аймақта әуеден барлап қайтты. Сала мамандары Жетісу алатауындағы 7, Іле алатауындағы 4 көлшіктің қазіргі жағдайын көрді. Облыс аумағындағы 675 қар суы жиылған жерді тексерді, соның 220-дан астамын есепке алған. Арнасынан тасып, қауіп төндіру мүмкін деген өзен көлдерде қазір 50 шақты гидрологиялық бекет жұмыс істеп су деңгейін қадағалап отыр. Барлық мұздық мариондық көлдер қазіргі кезде қысқы режимінде мұз бен қардың астында жатыр, ешқандай қауіп төндіріп тұрған жоқ. Ағымдағы жылдың шілде айында көлдердің қары еріп болған соң аса қауіпті 7 мариондық көлдердің су деңгейі қауіпсіз деңгейге дейін ағызу жұмыстары жүргізіледі. Парламент Сенатының төрағасы Дариға Назарбаева Алматыдағы жұмыс сапары барысында Қазақ тағамтану академиясында болды. Ондағы тағам сапасы мен қауіпсіздігін бақылайтын зертхана жұмысындағы сүт өнімдерін даярлау технологиясын көрді. Академия президенті Төрегелді Шарманов елімізде бие саумалынан жасалатын өнімдер туралы айтты. Дәрумендер мен құнарлы заттарға бай тағамды сәбилерге 6 айынан бастап беруге болады. Сонымен қатар сенат спикері академияның Алматы облысы Талғар ауданында орналасқан зауытына ат басын бұрды. Елімізде баламасы жоқ, бұл кешенде сүт тағамдарының көптеген түрі шығарылады. Зауыт күніне 16 тонна сүт өңдейді. Дегенмен еліміздегі сұранысты толық қамтамасыз ету үшін бір ғана зауыттың қуаты жеткіліксіз. Они готовят очень свежую. Бұл жерде өте сапалы өнімдер шығарылады. Сақтау мерзімі де ұзақ емес, 3-5 күннен аспайды. Яғни бұл ешқандай қоспаларсыз әзірленетін табиғи таза өнім деген сөз. Осындай зауыттардың әр өңірде болғаны маңызды. Сонда уақыт пен тасымалдау шығыны үнемделер еді. Ал ол үшін арнайы даму мен қолдау бағдарламалары керек. Біз бұл мәселені назарда ұстаймыз. Алматы облысында 2 миллионнан аса адам тұрады. Соның 1 миллион 400 мыңнан астамы Қазақстан Республикасы президентінің кезектен тыс сайлауына қатысу құқығына ие. Дауыс берушілер үшін өңірде 1040 сайлау учаскесі жұмыс істемек. Олардың барлығы қажет құралдармен жабдықталған. Саяси науқанды бақылайтын комиссия мүшелері де анықталып отыр. Яғни 7,5 мыңнан аса адам сайлаудың заңға сай өтуін қадағалайтын болады. Сайлаушылардың тізімі де өткізілген. Ертеңнен бастап облыс тұрғындары қай сайлау учаскесіне барып таңдау жасайтынын телефон шалу арқылы және онлайн жүйеде біле алады. 20 анықтамалық колл орталығы ашылды.
осы орталықтарға сайлаушылар қоңырау шалып, ол қандай сайлау учаскесіне тіркелген, және оны қызықтыратын кез келген ақпаратты нақтылай алады. Облыс әкімінің сайтында сайлаушылар тізіміне бар жоғын тексерін сервисі іске қосылды. Бұл сервисте сайлаушы өзінің жесенін ала отырып, өзінің сайлау учаскесін, оның мекен жайын білуге болады. Еліміздің көлік-логистикалық кешенін жетілдіріп, транзиттік қуатын өсіреміз. Көлік шығындарын азайтып, жаңа жұмыс орындарын ашамыз. Бұл президенттік үміткер Қасым Жомарт Тоқаевтың жоспары. Осы секілді сайлау алды бағдарламада халықтың әлеуметтік жағдайын жақсартуға бағытталған міндеттер көп болса, соның мәні мен мазмұны жұртқа түсіндіріліп жатыр. Өткен жылы құрық порты арқылы 1 миллион 610 мың тонна жүк тасымалданды. Алдағы уақытта бұл көрсеткішті еселеуге Қасым Жомарт Тоқаев мүдделі. Өйткені ол сайлауалды бағдарламасында Транскаспий халықаралық көлік дәлізі мен контейнерлік тасымалдау жүйесін дамытуға күш салатынын айтқан. Елімізде тәуелсіздік жылдарында 12 мың шақырымнан астам жол, 2 мың шақырымнан астам темір жол салынып, порттар іске қосылды. Біздің портқұрықтың концепциясы 2030-ға дейін жалғасады, сондықтан оның дамуына өз үлесін қосатын Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев. Сондықтан біз сол кісіге дауыс береміз. Ақтау қаласының белсенді жастары да жарқын болашақ үшін таңдау жасайтындарын жеткізді. Бір сөзбен айтқанда Қасым Жомарт Кемелұлы сабақтастық, әділдік, өрлеу атты сайлау алды бағдарламасы біздің жаңа болашақ үшін нақты шараларды айқындады. Қазіргі күні кейбір жастар білім алумен жұмысқа тұру кезінде кедергіге тап келіп жатады. Осы мәселенің шешімі Қасым Жомарт Тоқаевтың сайлау алды бағдарламасында жазылған. Нақтырақ айтсақ, олардың жұмысқа тұруына, кәсіп ашуына, баспана алуына кең мүмкіндік жасалады. Сәкен Сейітханұлы, Азамат Сәметов, Хабар 24, Маңғыстау облысы. Қазақстан Республикасы президенттігіне үміткер Сәдібек Түгелдің сайлау алды штабы 2 аптада атқарылған жұмыстарды қорытындылап жоспарын пысықтады. Қоғамдық рейд, экологиялық акция, түрлі кездесулер. 14 күнде талай шару атқарылды. Кандидат халықты сайлау алды бағдарламасымен таныстырып, бірқатар бастама көтерді. Аруждан полициясын құрып, түнгі клубтармен тәулік бойы жұмыс істейтін сауналарды, букмекерлік кеңселерді жабуға жетеді Сәдібек Түгел. Үміткердің өңірлердегі сайлау алды штабтары да қарқынды жұмыс істеуде. Қазақстан Республикасының президенттігіне кандидат Сәдібек Түгелдің сайлау алды штабы біздің еліміздің 14 облысында және 3 қаласында жұмыстарын жүргізіп жатыр. Еліміздің Жезқазған, Қарағанды, Шығыс Қазақстан облысының Тарбағатай ауданында кітапханашылармен кездесу басқа да шаралар жоспарланып отыр. Еңбек қауіпсіздігі нәтижелі жұмыстың кепілі, сондықтан әрбір кәсіпорында өндірістік кеңестер құрылуы тиіс. Осы өндірістік кеңестер негізінде техникалық инспекторлар жұмыс істейді. Сонда ғана жұмысшылардың жазатайым жағдайға ұшырамауын қатаң қадағалауға мүмкіндік бар. Қазақстан Республикасы президенттігіне үміткер Амангелді Таспиховтың сенімді өкілдері Атырау облысындағы мұнай-газ компаниялары жұмысшыларымен кездесуде еңбек қауіпсіздігі туралы әңгімеледі. Ал еліміздегі ең жоғары және ең төменгі еңбекақының айырмашылығы жер мен көкте. Осының кесірінен ауыл шаруашылығы және құрылыс саласында маман тұрақтамайды. Қазір білікті IT мамандар да шетелге кетеді. Сондықтан жүктемесіне қарай кейбір жұмысшылардың еңбекақысын ең жоғарғы шалақы негізінде аралық теңдікті енгізетін уақыт жетті. Сонда ғана елде кадр тапшылығы жойылмақ. Білімді жас мамандардың басқа мемлекеттерге кетуі тоқтайды. Қазақстан Республикасы президенттігіне үміткер Амангелді Таспихов Ақмола облысы Аршалы ауданындағы сайлаушылармен кездесуінде елдегі еңбекақы төлеу мәселесіне тоқталды. Әсіресе әлеуметтік сала мамандарының мәртебесін көтеру үшін кәсіподақтардың атқаратын негізгі міндеттері туралы баяндады. Яғни айтқанда, солардың осы жақта қалып, әрі қарай жұмыс істеуіне қолайлы жағдай жасауымыз керек. Жұмыс орындарын ашуымыз керек. Әкімдер жергілікті жерде жағдай жасау керек соларға. Сонымен шұғылдану керек. Ол туралы бағдарлама болу керек. Жаңағы осындай өңірлердегі осы мәселені шешу үшін соған бет бұруымыз керек деп есептеймін.
Шымкентте шағын және орта бизнестің даму көрсеткіші артып келеді. Осыдан 3 жыл бұрын қаладағы кәсіпкерлердің саны 52 мың болса, қазір олардың саны 60 мыңға жеткен. Ақжол партиясының атынан президенттікке үміткер Дәния Еспаеваның айтуынша, кәсіпкерліктің дамуы экономикалық дамудың кепілі. Сондықтан шағын және орта бизнеске ден қойған жеке ісін ашқан кәсіп иелеріне барынша қолдауды күшейту қажет. Кандидат бастаған үгіт тобы Шымкент қаласында болып сайлаушылармен кездесті. Шара барысында тұрғындар жұмысы тоқтап тұрған кәсіпорындарды іске қосу мәселесін қозғады. Сонымен қатар білім мен денсаулық сақтау саласын жақсарту жайы да көтерілді. Бағдарламам көбісі мына кәсіпкерге арналса да, бірақ та бүгінгі маған қойылған сұрақ ол деген әлеуметтік сұрақ. Кездесуде біз көптеген ұсыныс алдық, көптеген сұрақтарға жауабымыз бердік, бірақ та шешілмеген нәрселерін енді депутат ретінде қарастыруым керек. Сұрақтардың ішінде менімше мына депутаттық сауалға бір мәселе бар. Ал Төлеутай Рахымбеков әдеткі көйлегімен галстугын спорттық киімге ауыстырып велошеруге қатысты. Президенттікке үміткер үнемі салауатты өмір салтын насихаттап, спортпен тұрақты шұғылдану керектігін айтады. Әсіресе жас толқынның осы бағытта белсенді болғаны маңызды дейді. Елордадағы ботаникалық саябақта өткен шараға 300-ге жуық адам қатысты. Төлеутай Рахымбеков бастаған әуесқой велошабандоздар ондаған шақырымды артқа тастап, арнайы жарыс жолағымен жүріп өтті. Ауыл партиясы үміткерін қолдау акциясы аясында оның сайлау алды бағдарламасы таныстырылып, жастар саясатына қатысты тетіктері кеңінен талқыланды. Көздеріңіз көріп отырсыздар, көптеген жастар қатысып отыр, қыздар, балалар. Бұны мен өзім қолдаймын, менің сайлау алды бағдарламамда көрсетілген салауатты өмір салтын ұстануымыз керек, оны дамытуымыз керек, оны ілгерілетуіміз керек. Біріншіден ол әр азаматтың өзінің денсаулығы, одан кейін бұл жалпы Қазақстанның келешегі. Осындай спортпен айналсам деген адамдарға жағдайды тек қана қалаларда емес, бүкіл ауылда жасау керек. Ауыл партиясынан президентке үміткер Рахимбек Төлеутай Сатайұлының сайлау алды бағдарламасында жастарға жағдай жасау, жастардың салауатты өмір салтын қалыптастыру көрсетілген. Бұл бағдарламаны тек қана көрсетіп қана қоймай, бүгінгі өткізіп отқан іс-шара осыны жастарға насихаттау деп білемін. Жастарымыздың тек қана ауыл, қала деп бөлмей, осы салауатты өмір салтын ұстанғандары дұрыс. Қазақстан коммунистік халық партиясының белсенділері «Болашақ біздің қолымызда» акциясын ұйымдастырды. Салауатты өмір салтын насихаттауға бағытталған шара аясында белсенділер елорда саябағында жүгіруге шықты. Акцияға партиялықтармен бірге қала тұрғындары да қатысты. Олар үгіт насихаттың осындай пайдалы форматта жүргізілуін қолдайтынын айтты. Естеріңізге сала кетейік, Жамбыл Ахметбековтің сайлауалды бағдарламасының бір бағыты халық тұрмысын көтеріп, мәдени байытып, денсаулығын жақсарту. Одним из пунктов программы нашего кандидата является... Кандидаттың негізгі қағидаларының бірі салауатты өмір салтын насихаттау. Біздің ойымызша батыстың жалған құндылықтарынан бас тартып, интернет тәуелділікпен күрес дені сау ұлттың қалыптасуына негіз болады. Акцияға қатысқан азаматтар біздің кандидатты қолдайтынына сенеміз. Ал партияның Шымкенттегі белсенділері мектеп бітірушілермен кездесті. Өңірдің қалалық штаб жетекшісі Нұрлан Қадырқұлов соңғы қоңырауға арналған мерекелік жиынға қатысып, құттықтау сөз сөйледі. Ол білім ұясынан ұшқан түлектерге сәттілік тілеп, болашақта ел мүддесі үшін аянбай еңбек етуге шақырды. Бүгін Қазақстан Республикасының президенттігіне үміткер Әміржан Қосановтың Ақмола облыстық штабы үгіт-насихат жұмыстарының қарқынын арттыру жөнінде жиын өткізді. Оған кандидаттың аймақтағы сенімді өкілдері мен белсенді жастар қатысты. Жиында негізінен сайлаушылармен жұмыс істеу және үгіттеу құралдарын таратуы мәселелері көтерілді. Басты мақсат үміткер ұстанымдарын барынша көп тұрғынға жеткізу болғандықтан, қатысушылар үнпарақтарды адам көп жүретін орындарда, әсіресе сауда орталықтарында таратуды қолға алды. Сондай-ақ бұл іске ерікті жастарды жұмыл друда көзделіп отыр. Біз бұл балаларға бәріне көше-көшені бөліп бергеміз, сол көше бойынша жапсырады, содың сайлау өткенше сол көшені өздері түскенін жапсырып, жоғалғанын қайтып орнына келтіріп отыратын болады. Бұл балалардың міндеті өте үлкен зор жауапты. Бұл балалар осол зейіннен шығады дегенмен біз үміттеміз, сеніп отырмыз. Бүгін міне штабта осы Көкшетау қаласында оқып жатқан студенттер бар, елдің азаматтары бар. Басымызды қосып,
тағы да Әміржан Қосановты қолдауға жиналыс өткізіп, жалғастырып жатырмыз. Енді шетелден бірер ақпар. Үндістанда сауда үйінде орналасқан оқу орталығы өртеніп 19 студент қаза тапты, тағы 20 студент жарақат алған. Оқиға Сурат қаласында болды. От сауда орталығының 3-4 қабатында дәл дайындық курстар өтетін жерден шыққан. Лаулаған жалын тез тарап, шәкірттер оқу орнына қамалып қалды. Салдарынан студенттердің көбі терезеден секіріп мерт болды. Оқиғадан соң сауда орталығының иелері қашып кеткен. Қазір тергеу жүріп жатыр. Премьер-министр Нарендра Моди қаза тапқандардың жақындарына көңіл айтып, жергілікті билік шұғыл түрде өзге оқу орындары мен сауда орталықтарын тексеруді бастады. Лион қаласында жарылыс қашықтан басқарылып, жүзеге асырылған, бұл туралы жергілікті телеарнаның бірі тергеуге сілтеме жасап хабарлайды. Мәліметке қарағанда бомба салынған сөмкеден қашықтан басқарылатын электрондық бөлшектер табылған. Еске сала кетейік, кеше кешкісін Лионның Виктор Гюго көшесінде жарылыс болып, 13 адам жарақат алды. Полиция сөмкені велосипедке мінген жасы 30 шамасындағы ер адам жасағанын мәлімдеді. Оның сөмкені қалай тастап кеткені көшедегі бейнекамераға түсіп қалған. Қазір күдікті іздестіріліп жатыр, ал еліміздің сыртқы істер министрлігі жарылыстан жапа шеккендер арасында қазақстандықтар жоқ деп мәлімдеді. Биыл Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетіне 85 жыл, білім мен ғылымның қара шаңырағы саналатын университет мерейтойына орай салтанатты жиын өтті. Университетте әр жылдары бітірген түлектер мен ұстаздар, студенттер алдында сөз алған қала әкімі Бауыржан Байбек, президент Қасым Жомарт Тоқаевтың құттықтау хатын оқыды. Халқымыздың бір туар тұлғалары ұстаздық еткен, көптеген асыл перзенттері түлеп ұшқан білім ордасы 85 жылдық тарихында сан мың жас өренді тәрбиелеп шығарды. Қазір іргелі оқу орнында 14 мың студент білім алады. 100-ден астам академик, мыңдаған білікті ұстаз жастарға тәлім тәрбие беруде. Білім сапасын басты орынға қоятын қара шаңырақ әлемнің үздік университеттері қатарында. Бүгінгі таңда университет тек қана Қазақстан емес, халықаралық аренадағы ұлттық болмысты қалыптасып отырған, жаңа ғылымдық серпілістерді қалыптасып отырған, халықаралық QS рейтингіне қатысып отырған, сапалы білім беретін орталықтың бірі, ғылыми әлеуетті айналдыратын орталықтың бірі деп жүрегімді қағып айтқым келеді. Құрлық әскерлерінің әскери институтында Сағадат Нұрмағамбетовке арналған ескерткіш ашылды. Кеңес одағының батыры, халық қаһарманы, армия генералы Сағадат Қожахметұлының дүниеге келгеніне бүгін 95 жыл. Ол елбасының жетекшілік етуімен тәуелсіз Қазақстанның қарулы күштерінің іргетасын қалады. Қиын кезеңдерде армияны басқарып, қалыптасуы мен дамуына өлшеусіз үлес қосты. Қазақстан қарулы күштері тарихында бірінші болып армия генералы жоғарғы әскери шенін алды. Батырға арналған ескерткіштің ашылу салтанатына қорғаныс министрі Нұрлан Ермекбаев қатысты. Сондай-ақ батырдың көзін көрген ардагерлер, әскери оқу орнының курсанттары мен тума туыстары келді. Бар бөлімдерде осындай іс-шара өтіліп жатыр. Өйткені ол бізге әке, мына сапта тұрған сарбаздар, курсанттарға ата, біздің еліміздің тұлғасы, әскери тұлға, сол кісінің 95 жылдығына байланысты. Құрлық әскери институты осында да мына мүсіні ашылып, конференция өтіп, осы атамызды еске алып жатырмыз. Қазақстан Республикасы мемлекеттік күзет қызметіне қарасты 0111 әскери бөлімінде 285 жас сарбаз әскери ант қабылдады. Әскери жоралғылар болса, сарбаздар бойында отан алдындағы борышын өтеуге рухын нығайтып, жауынгерлік мінез қалыптастырады. Жалпы мемлекеттік күзет қызметкерлеріне қатаң талап қойылады. Оған сұңғақ бойлы, сұңқыла ойлы, денсаулығы мықты, оқуда озат жастар алынады. Бүгінгі рәсімде сарбаздар бір ай бойы жас жауынгер курсынан үйренген саптық машық дағдыларын көрсетті. Енді олар Нұрсұлтан мен Алматы қалаларындағы әскери бөлімдерге жөнелтіліп, міндеттерін атқаруға кіріседі. Өзім 15 жасымнан бастап осы мемлекеттік күзет қызметінде қызмет еткім келді. Болашақта, келешекте осы мемлекеттік күзет қызметінде келісім шартпен қалама деген ойдамын. Әзірге айтарымыз осы. Ден қойып тыңдағандарыңызға рахмет.